Саламатсыздар ма оқушылар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы қосылыстар формулаларын құрастыру. Сабағымыздың мақсаты атомдардың сыртқы қабатын толтыру кезінде ионға айналатынын түсіну және иондардың зарядтары негізінде қосылыстар формулаларын құрастыру. Өткен сабағымызда айтып кеткендей, электрондар бір атомнан екінші атомға ауысқан кезде иондар түзеді. Ал осы электрондардың бір атомнан екінші атомға ауысуы туралы айтқанда, олардың толық ауысуы болмайтынын түсіну керек. Мысалы, хлорсутек, хлор және натрий хлориді молекулаларын салыстыратын болсақ, бұнда натрий хлоридінде электрондардың ығысуы толық жүреді. Ал хлорсутек молекуласында оған қарағанда азырақ болады. Ал енді хлор молекуласында электронның ығысуы мүлдем болмайды. Себебі хлор атомдар абсолютті түрде бірдей, және олар бір-бірінен электронды тартып ала алмайды. Төмендегі суретке назар аударатын болсақ, натрий атомы тұрақтылыққа жету үшін өзінің сыртқы қабатындағы бір электронын беріп жіберіп, оң зарядты натрий ионына. Ал сол электронды қосып алу арқылы хлор атомы тұрақтылыққа жете отырып, теріс зарядты хлор ионына айналатынын көруге болады. Сол екі ионның тартылуы нәтижесінде натрий хлориді молекуласын түзілгенін көруге болады. Осы жерде натрийдің заряды оң, хлордың заряды теріс екенін тағы да естеріңізге сала кетемін. Қосылыстарды тек иондардан тұрады деп болжап, есептеумен табылған атомдардың шартты зарядын тотығу дәрежесі деп те атайды. Тотығу дәрежесі иондар сияқты атомның оң жақ жоғарғы жағында оң және теріс зарядты түрде жазылады. Егер атом электрондарын беретін болса, онда ол оң тотығу дәрежесін көрсетеді. Мысалы, кальций өзінің сыртқы қабатындағы 2 электронды беру арқылы плюс 2 тотығу дәрежесін көрсетіп тұр. Ал егер атомдар электронды қосып алатын болса, оны теріс тотығу дәреже көрсетеді. Мысалы, фосфор тұрақтылыққа жету үшін өзіне сыртқы қабатына 3 электронды қосып алу арқылы минус 3 тотығу дәрежесін көрсеткенін көруге болады. Жай заттардың тотығу дәрежесі 0-ге тең. Мысалы, металдар, газ күйіндегі бейметалдар, немесе қатты күйдегі бейметалдар, бұлар жай зат күйінде, яғни бос күйінде 0 тотығу дәрежесін көрсетеді екен. Металдардың тотығу дәрежесі тұрақты 10 болады. Ал бейметалдардың тотығу дәрежесі кейде 10, кейде терісі зарядты болып келеді. Бұл жерде фтордан басқасы. Фтор тұрақты минус теріс тотығу дәреже көрсетеді. Осы жерде екі элементтің тотығу дәрежелеріне назар аударғым келеді. Себебі бұл элементтер қосылыстарда өте көп кездеседі. Ең бірінші, барлық қосылыстың құрамында кездесетін оттек элементіне келейік. Оттек атомының тұрақты тотығу дәрежесі, яғни қосылыстардағы минус 2. Ол тек екі қосылыста ғана өзінің тотығу дәрежесін өзгерте алады. Біріншіден, фтормен қосылысында ол плюс 2 тотығу дәрежесін көрсетсе, сонымен қатар пероксидте минус 1 тотығу дәрежесін көрсетеді. Осы жерде естеріңізге сала кететінім, неліктен фтормен қосылысында оттек плюс 2 тотығу дәрежесін көрсетеді. Барлық қосылыста минус 2 көрсететіні, ол қосылыстарда оттектің электр терістілігі қосылыстың құрамдағы элементтен жоғары болғандықтан минус 2 болады. Ал фтордан ғана электр терістілігі төмен болғандықтан фтор минус 1, сәйкесінше оттек плюс 2 тотығу дәрежесін көрсетіп тұр. Келесі екінші элемент сутек. Сутек барлық қосылыстарда тұрақты плюс 1 тотығу дәрежесін көрсетсе, тек қана металдармен ғана қосылысында минус 1 тотығу дәрежесін көрсетеді екен. Оның себебі сутектің электр терістілігі металдарға қарағанда жоғары. Яғни, егер неғұрлым электр терістілік жоғары болатын болса қосылыстағы атомның, онда теріс тотығу дәреже көрсетеді. Ал неғұрлым төмен болса, онда оң тотығу дәреже көрсетеді.
Енді осы тотығу дәреже немесе иондар арқылы қосылыстардың формуласын құрастыру жолымен танысамыз. Қосылыстардың формуларын құрастыру алгоритміне келетін болсақ, оның екі жолмен құрастыруға болады. Бірінші жолы ең кіші ортақ еселік бойынша формула құрастыру. Бинарлы қосылыстардың формуласын құрастыру үшін алдымен затты құрайтын элементтердің таңбаларын бір қатарға жазамыз. Бинарлы деген бұл екі ақ элементтен тұратын қосылыс. Мысалы, натрий оксидінің формуласын құрастыру үшін алдымен натрий және оттектің формуласын жазып қоямыз. Екінші, сол элементтердің үстіне ион зарядтарын, яғни тотығу дәрежелерін жазамыз. Натрийдің тотығу дәрежесі плюс 1, оттектікі минус 2. Енді осы тотығу дәрежелердің ең кіші ортақ еселігін табамыз. Ең кіші ортақ еселігі бұл жерде 2-ге тең екен. Ең кіші ортақ еселігін элементтердің ион зарядтарына бөліп индекстерін табамыз. Яғни 2-ні бірінші натрийдің тотығу дәрежесіне бөлетін болсақ, онда 2-ге тең. Екінші оттектің минус 2 тотығу дәрежесіне бөлетін болсақ, 1 шығады. Бұл жерде натрий 2 атом, оттек 1 атом деген сөз. Сонымен бізде натрий оксидінің формуласы натрий 2О. Қосылыстарды формуласын құрастырудың екінші әдісі крест әдісі деп аталады. Бұнда да біріншіден құрамындағы заттың құрайтын элементтердің формуласын, таңбаларын жазып қоямыз, және оның үстіне ион зарядтарын қоямыз. Үшінші, крест арқылы индекстерді анықтаймыз. Бұл жерде натрийдің тотығу дәрежесі оттектің атом санын көрсетсе, ал оттектің тотығу дәрежесі натрийдің атом санын көрсетеді. Сәйкесінше, заттың формуласы натрий 2О. Бинарлы қосылыстардағы тотығу дәрежелер тең болатын болса, онда формулада индекстер қойылмайды. Мысалы, натрий гидридінде, натрийдің сутекпен қосылысында. Екеуінің де тотығу дәрежелері плюс 1 және минус 1. Сонымен қатар, кальций оксидіндегі кальцийдің де оттектің де тотығу дәрежелері плюс 2 және минус 2. Бұндай жағдайда индекстер қойылмайды, формула сол күйінше қалады. Енді осы жаңа сабағымыз бойынша тапсырмалар орындайық. Бірінші тапсырмада иондардың зарядын есепке ала отырып, қосылыстардың индекстерін жазыңыз. Бұл жерде сіздерде әр атомның ион зарядтары көрсетілген. Сіздер екі жолмен де, крест әдісімен де, ең кіші ортақ еселікпен де формуланы құрастыруларыңызға болады. Екінші, ерігіштік кестесін қолдана отырып, қосылыстардың формуласын құрастырамыз. Енді орындаған тапсырмаларымызды тексерейік. Сонымен бүгінгі сабағымызда үйге тапсырма 5-ші параграф, 6-ші, 7-ші, 8-ші жаттығулар 21-ші беттегі және сабақ соңында өзімізге бүгін мен не білдім, маған бүгін немен жұмыстану керек, және маған қиын болғаны не деген рефлексия жасаймыз. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар!